атлант медициналық орталығының мамандары мойын омыртқасы арқа және буын ауруларын емдейді ресейлік дәрігерлер петропавлда кезекті қабылдауларын бастады толығырақ келесі бейнематериалда людмила Чыванованың мойны мен арқасы ауырғаны соншалық тіпті үй шаруасымен айналыс алмай қалған сырқаты шыдатпағасын түрлі жақпаларды қолданып халық емдеріне сүйенеді бірақ нәтиже болмайды кейін ол атлант орталығының мамандарына жүгінеді ресейлік дәрігерлер тың көмегімен емдеп жағдайын жақсартқан сильные головные боли менің басым қатты ауыратын оған қоса мойным да шыдатпайтын салдарынан кеуде тұсым да орып, белімде белім де мазалай бастады ресейлік дәрігердің қабылдауында болдым қазір жағдайым жақсарып қалды мойын омыртқасының ауруы көбінесе туа біткен жарақат салдарынан туындайтын көрінеді ал ауырсыну кез келген уақытта пайда болуы мүмкін қазіргі күні орталыққа еңбектеген баладан бастап сексен жасқа дейінгі қарттар келіп тиісті ем алады біз краниовертебралды да аймақтың жұмысын қалыпқа келтіру мен айналысамыз ағзаның бұл тұсы бас сүйекпен омыртқаны жалғайды миды қанмен қамтамасыз етеді тың технологияның көмегімен аталған жердегі бұлшық етпен буындардың қызметін түзейміз соңғы үш жылдың ішінде атлант орталығының мамандары қазақстандық және ресейлік мыңдаған азаматқа көмектескен бүгінде білікті дәрігерлер кезекті қабылдауларын бастап кетті олардың қарауына жазылу үшін сегіз жеті жүз жетпіс жеті жеті жүз отыз тоғыз алпыс бес қырық тоғыз телефон нөмірі арқылы хабарласуға болады бердімұрат баймұқан муниципалдық телеарна